Өмірдің мәні. Психолог Сидни Джурардтың айтуынша, өмірдегі бақыттың 85% толығымен сіздің адамдармен қалай қарым-қатынас жасағаныңызға байланысты болып келеді. Достарыңызға, жақындарыңызға уақыт бөлу, өзара қарым-қатынас жасау арқылы күнделікті көңіл күйіңіздің көтеріңкі болуына, өзіңізді жайлы, еркін сезінуге ықпал жасай аласыз. Ал бақытыңыздың қалған 15% сіздің жетістіктеріңізден келеді. Өкінішке орай, адамдардың көбісі бұны шындық ретінде қабылдағысы келмейді. Мансапта жетістікке жетуде, табысты болып, бақытты сезінуде, адамдармен араласуда жеке қарым-қатынастың қаншалықты маңызды екенін түсінбей жатады. Осы құндылықты түсінбеудің салдарынан мардымды, керекті деген дүниенің бәрінен айырылады. Бірақ бұл ретте адамның қалауы, мансап бәрі де уақытша болуы да мүмкін. Өмірді қалай жақсы, өкінбейтіндей өмір сүруге болады деген сұраққа ешқандай нақты жауап жоқ. Бірақ, сіз үшін маңызды деген дүниені істеуге көмектесетін бірнеше идеялар мен көп нәрсеге ие болуға мүмкіндік бар. Бұл идеялар көбінесе өзгерістерді талап етеді. Уақытыңызды пайдалы іске тұрарлықтай нәрсеге арнауға, ой-өрісіңізді жетілдіріп, тереңнен ойлауды талап етеді. Кішкене қадам жасау арқылы, болашағыңызбен, өз ойыңыздағы өмірді қалыптастыра аласыз. Тіпті, бұл қарекет сіздің негізгі мақсатыңызға айналуы керек. Ежелгі гректердің әйгілі екі сөзі бар: алдымен өзіңді таны және қарекет жолында күрес. Бірігіп алынған бұл екі идея мақсатқа жету үшін нағыз керекті аргумент. Өмірден өз орныңды алу үшін алдымен өзіңнің не қалайтыныңды анықтап ал. Өз қабілетіңіз қай бағытта, қай бизнеске икемі келетінін айқындау өте маңызды нәрсе. Сондай-ақ, сәтсіздіктер мен бақытсыздықтар қаламаған дүниені істеуден туындайды. Сол үшін сіздің әрекетіңіз бен мақсатыңыз сізді бақытты етуі тиіс. Өзін жақсы көріп, тереңнен ойлайтын адам кез келген істе бірінші өз құндылығын анықтап алған адам. Ал бұл өз әлеміңді тамаша етіп, айналаңды бақытқа бөлуге мүмкіндік береді. Ал екінші идея керемет әрі табысты өмір сүруде маңызды. Бірақ жоғары деңгейде мықты болмайынша табысқа жете алмайсыз. Бірде Петер Друкердің жазғаны бойынша, қайда болмасын бір істі қолға алып, орындасаңыз, демек, сіз өз миссияңызды таба аласыз. Бұл орайда бәсекеге қабілетті қоғамда, тек нақты мақсат пен білімнің арқасында биік шыңға жете алатынымызды ұмытпаңыз. Осы уақытқа дейін, қаншама адаммен жұмыс жасадым. Олардың өмірлерінің өзгеруіне, жетістікке жетіп, табысты болуына себепкер болдым. Сондағы менің түсінген бір ғана қарапайым формула, бұны түсіндіру қарапайым болу мүмкін, бірақ, сіз оны өзіңізге енгізу үшін, үлкен тәртіп және табандылық қажет. Формула уақытты басқару тұжырымдамасы, немесе сіз уақытты басқаруда не істей алатыныңызға байланысты. Уақытты басқару тәулігіне 24 сағат бойы өз ісіңізді ұйымдастыру арқылы жүйелі түрде өткізу. Мақсатыңыз бен өмірдегі миссияңызды анықтап алғаннан кейін, уақытпен санасып жұмыс жасау негізгі дағды болып қалыптасу керек. Мүмкін деген, қолыңыздан келетін істің бәрінің тізімін жасаңыз, және сол тізімнің ішінен өзіңізге маңызды әрі жауапты дегенді таңдаңыз. Бірақ әркез шындықты ұмытпай, дұрыс деген нәрсені таңдаңыз. Әйтпесе, кейін өзіңізге екі жұмыс болады. Бүгінгі таңда Америкадағы ең үлкен жетіспеушілік бұл уақыт. Халықтың көпшілігі уақыттың жетіспеушілігі деп аталатын нәрседен зардап шегеді. Барлығына бірдей әйелдер мен ерлердің де негізгі проблемалары өздері қалайтын іске уақыттың жетіспеушілігі, артық уақыттың болмауы. Сондай-ақ қазіргі таңда адамдардың көпшілігін ашуға тез берілетін, стрестің басымдылығын қатты қабылдайтын, бір сөзбен айтқанда жүйкесі жұқарған. Жұмысты істеу салдарынан және оны жауапкершілікке алып, кейін жұмысты дұрыс, жақсы нәтижеде істей алмау салдарынан туындайды. Бұл орайда уақыттың жетіспеушілік себебін нақты ойлап, ақылмен жұмыс жасау керек. Негізінде, адамдардың көбісі нақты іске емес, ойлауға уақытын көп жұмсайды. Дұрыс, нақты деген шешімді бір қабылдап, сонымен тығыз жұмыс жасау керек. Ал табысқа деген баспалдақпен көтерілген сәтте қателіктер мен проблемаларды кездестіруге болады. Әйелім Барбарамен үйленіп, отбасылы болған кезімізде ортақ бір қиындық болды. Үйдегі жағдай мен жұмыстың тіршілігін қалай бірге ұштастырып, алып жүруге болады. Осы орайда мен мына жауапты таптым. Күллі қоғамда табысқа жетудің кілті, қажетті уақытта отбасыңызға белгілі бір уақытты арнаңыз және балаларыңыз 18 бен 20 жас аралығында болған жағдайда оларға көбірек мән беріңіз.
Бұл уақыт аралығында сыртқы іс-әрекеттеріңізді азайтып, отбасыңызға барынша көңіл бөліңіз. Менің тәжірибем бойынша мақсат пен отбасыңызға бірдей көңіл бөлген жағдайда ғана нағыз бақытты таба аласыз. Барлығына бірдей арнайы кесте құрып, сол бойынша жоғары деңгейде жұмыс жасаңыз. Адамның уақытты қалай жұмсауы өзіне байланысты. Табысты әрі бақытты болу үшін өзіңді әркез тәртіппен жұмыс жасауға үйретуің керек. Орташа қызметкер сыйымдылықтың шамамен 50%-ын құрайды. Бүгінгі таңда жұмыс істейтін адамдардың 80%-ы жұмыста өз құқығын талап ете алмайды, және шынайы емес. Жақында зерттелген қызметкерлердің тек 5%-ы ғана өз потенциалдары бойынша жұмыс істеушілер. Бірақ бұл сіз үшін емес. Жұмыс істеген сайын, жұмыс істеуге шешім қабылдаңыз. Таңертең бастағаннан кешке дейін 100% жұмыс жасаңыз. Тіпті сізді ешкім көрмесе де, сіз әрбір адам сізді көріп жатқандығын сезінуіңіз керек. Барлығы бәрін біліп көруші. Әрбір компанияға, адамға болсын, кімнің жұмыс істеп, істемегендігі көрініп тұрады. Сіздің ойыңыз жұмыс істеген сайын тағы жұмыс істеу болып тұру керек. Егер адамдар уақытыңызды алып, сөйлескісі келетінін айтса, жай ғана күлімсіреп, бұл туралы кейінірек сөйлесе аламыз ба деп жауап беріп, жұмысыңызға кері оралыңыз. Күнделікті істейтін жұмысыңызға тізім жасап, сол бойынша жұмыс жасаңыз. Және тағы да істеу керек деген дүнием болса, оны да қосып отырыңыз. Уақытты пайдалы деген іске жұмсап, істеген ісіңізге кейін жауап бере алатындай болыңыз. Жұмыстың уақытында тек жұмыс істеп, артық ойдан бас тартыңыз. Есіңізде болсын, сәтті болу үшін сіз миссияңызбен бірге мономаньяк болуыңыз керек. Бұл бүгінгі күніде біздің бәсекеге қабілетті қоғамның шындығы. Жұмысты нәтижелі істеу үшін жылдам әрі тиімді, уақытылы істеу керек. Тіпті уақытты басқару кезінде сарапшы болуыңыз керек. Ал өзгелерден артық болу үшін 2 есе жұмыс жасау керек. Осылайша мансап тұғырында қолға алған істі кейінге қалдырмай, уақытылы істеу арқылы қалаған асуыңызды бағындырып, биік шыңнан көріне аласыз. Кейін жұмысыңызды толығымен аяқтағаннан кейін, жақын жандарыңызға, отбасыңызға көңіл бөліңіз. Киелі кітапта былай делінген, 2 жақты адам барлық жолда тұрақсыз. Бұның мағынасы, сіз отбасыңыздың жанында үйде отырып жұмысты ойласаңыз, немесе жұмыста отырып үйде ойласаңыз, онда айтарлықтай жақсы нәтиже көрсете алмайсыз. Бақытты отбасылық өмірдің кілті бұл қарым-қатынас. Сондай-ақ бұл уақыттың сапасы емес, бірақ есептелетін уақыттың саны. Бір немесе бірнеше адаммен үздіксіз уақытты көп жұмсау процесінде туындайды. Сіздің отбасыңызбен қарым-қатынасыңыздан ең көп сапа мен бақытты алудың әртүрлі жолдары бар. Мүмкін, ең маңыздысы жұбайыңызбен көбірек уақытты бірге өткізу. Әрине, балаларға көңіл бөлгеннен кейін әңгімелесуге уақыт тауып, бірге болуға болады. Бірақ, таңертеңгі уақытта және кешкі уақытта арнайы ерекше көңіл бөліп, сырласқан дұрыс. Және күнделікті жұмыстан, тіршіліктен кейін сөйлесуге 30-60 минут уақыт арнау керек. Сонымен қатар, балалармен ашық түрде сырласып, әңгімелесу керек. Тіпті менің тәжірибем бойынша жұмсалған қаражатқа қарағанда балаларға бөлінген уақыт маңыздырақ. Кейде ата-аналардың жұмыстан қолы тимей жатса, хабарлама жіберіп жатады. Ал балаларға жақын болмаудың әсері кейін өзіңізде проблемаға айналуы да ғажап емес. Ал ата-ана баласымен жақын дос ретінде сырласып, әңгімелессе, ол баланың ортада өзіне сенімді, бақытты, жақсы қарым-қатынаста болуына өте үлкен әсерін тигізеді. Өзіңізге жақын деген жандардан жылулықты сезініңіз, әр сәтті бағалай біліңіз. Теледидарды өшіріп, уақытпен жұмыс жасап, қолда барда алтынның қадірін бағалай біліңіз. Жұмыс пен отбасы екеуі де бір-бірімен байланысты. Және өзіңізден, дәл қазіргі уақытта мен үшін ең құнды нәрсе не? Дұрыс жақты ойлап, қазіргі істеп жатқан ісім болашақта менің бизнесімнің өсуіне, болашағымның жақсы болуына ықпал жасай алады ма? Кейде ұзақ мерзімді жоспарпен айналыспай, шағын нәрселермен айналысып жатамыз. Бірақ ұзақ мерзімді перспектива өміріміздің сапасы үшін маңызды. Сонымен өмірде супермен немесе супер әйел болудың қажеті жоқ. Өмірге келгеннен кейін адам болып өту. Яғни, барлығын өз уақытымен жоспарлаған бойынша істеп, өзіңізге не керек екенін анықтап алсаңыз болғаны. Қалғанның барлығы өзі ақ жаймен келеді.